Досым кітапханаға, кітап керек ой санаға. Көзқарасы бар, өз тарихы оқырмандармен бөлісуге дайын адам екенін түсінеді. Егер сіз балаңызға кітап оқып жатсаңыз, ең қызықты эпизод бойынша оқуды тоқтатуға тырысыңыз. Бұл Кітап оқы жанға дауа. Бір мезгіл кітап бетін ашпаса, бір күні қалай оқисың? Күнделігі екілікке толы. Алиса, Алиса әпкесімен бірге кітап оқыды. Алиса Бір-бірімен хақиқатты тіршілік етті. Олар тек Шерхан атты жолбарыстан ғана қорқады екен. Бірде Шерхан орманға жақын маңдағы бір ауылды торауылдайды. Бірақ оның бұл әрекеттері жүзеге аспайды. Ол оттан қорқып, бүгіп қалады. Қайта-қайта оқып жатқан ауыл. Кел қатардан қалма.